Армысыздар құрметті телекөрермен, арнамызда бірінші студия хабары, бағдарламамыздың бүгінгі қонағы айтыскер ақын Бексұлтан Қайдар. Қош Бексұлтан, қош келдің. Сені осы студияда көргенімізге өте қуаныштымын. Алдымен сені осы жақында ғана Алматы қаласында өткен халықаралық ақындар айтысында бас жүлден жеңіп алдың. Осы жүлдеңмен құттықтаймыз. Жалпы алғашқы сауалымды да осы айтыс өңірінде бастағым келіп отыр. Жалпы бұл айтыс қалай өтті? Кімдер қатысты? Жалпы бұл айтыс осы жылы санаспасам 8-ші рет қатарынан өтуде. 8-ші жыл. Бұған әр облыстан мықты-мықты деген жас жүйріктер қатысады. Бұл жолғы айтыста өте күрделі деңгейде өтті. Себебі бұл айтыстың алдымен бірінші күні іріктеуі, ал нақты айтысы келесі күні орналады. Іріктеуден өткен ақындар финалдық айтыста бақ сынасады. Бұл айтысқа 40 ақын қатысты. Сол 40 ақынның ішінен іріктеліп 16 ақын финалға өтті. Сол 16 ақынның ішінен бізде оза шығып, осы елге олжа болып қайтқан жайымыз бар. Бәрекелді. Халықаралық айтыстан әрине бас жүлде әкелу оңай шаруа емес. Жалпы осы айтысқа өзің қанша уақыт дайындалдың? Бұл әрине адам басына қонатын бақ пен баптың қатар шабуы. Бұл айтысқа бір жұмадан аса уақыт бөлдім. Жаңағы тақырып үш бәйтерек болды. Сол тақырыпты зерттей отырып, тақырыпты аша білу керек дегендіктен зерттеп қарап сол бойынша дайындалдық. Осы айтыста білуімше Жүрсін Ерман ағамыз Қазылар алқасының төрағасы болған екен. Ол кісінің оң бағасын алдың. Бұл әрине енді ғана айтысқа шығып, айтыс аламанына қосылып жатқан жас ақындар үшін бұл бір үлкен баға деп есептеуге болады. Жалпы Жүрсін ағамыздың бағасын алу екінің бірінің басына бұйыра бермейтін бақыт сияқты. Жалпы сенің айтысыңды Жүрсін ағамыз қалай бағалады? Енді ол кісіде қазір жасы жетіп, денсаулығы сыр бере бастағаннан кейін негізі айтыстың соңына дейін отырмайтын шығар деп ойлағанбыз. Бірақ ол кісі жаңағы өзінің төл өнерге деген жаңағы ыстық сезіммен соңына дейін көрді. Сол кісінің оң бағасын алу бізге енді үлкен мәртебе. Ол кісі айтыс біткеннен кейін сол жаңағы марапаттау барысында өзінің ақ тілегін, батасын білдіріп, ақ жол тілеген болатын. Өзің бұған дейін де осындай үлкен деңгейдегі айтыстарға қатыстың ба? Жоқ әлде бұл бірінші айтысың ба? Студенттік шағымда бұл енді алғаш үлкен додадағы жүлдем болады. Ал бұған дейін жаңағы оқушы кезімде республикалық айтыстарға жаңағы оқушылар арасында қатысқан болатын. Бұл яғни сенің бірінші халықаралық деңгейдегі бірінші айтысың деп айтсақ болады, иә? Үлкен деңгейдегі айтыстан және жүлделі оралу біздің өңір үшін бұл үлкен бір олжа деп есептейміз. Сенің ақындық өнеріңе ойыссақ, домбыраның жақсы болуы ағашынан дейді, баланың жақсы болуы ағашынан дейді. Осы айтысқа келуіңе ақындық өнер жалпы кімнен дарыды? Үй ішімізде ата-анам да жаңағы қолына кішкентай кезінен домбыра алып өскен жандар. Бұл кісілер енді ақындық жолда болмаса да бізге сол домбыраның қыр-сырын үйретіп, өзіміздің қазақ екенімізді дәлелдеп, сол қазақи өмірге қалыптастырған ата-анамыз болатын. Ал осы үйде менің өзімнің туған ағам Рауан Қайдар, Жүрсін ағамыздың айтыстарына, додасына шығып жүрген ақындардың бірі. Сол кісі де жастайынан қолына домбыра алып, ақындық жолды өзі бастаған болатын. Мені осы ақындық жолға итермелеген сол ағам сүйемелдеп қатарға қосқан Рауан Қайдар болатын. Рауан Қайдар қазір бүгінде елімізге танылып үлгерген, Жүрсіннің жүйріктер деген тізімге енген ақындардың қатарынан әрине бір үйден екі үрдей ақын шығу деген бір ғанибет. Жалпы осындай бір шаңырақтан екі ақынның шығуына қандай да бір себеп не болмаса сыр бар ма? Сыр мен себебін білмейді екен енді, бірақ мен өзі осы ағам итермелеген болатын. Оның алдында енді нағашылар дейін десем онда әкем жағы ренжіп қалады, онда әкем жақ дейін десем нағашылар ренжіп қалады. Сондықтан бұл енді бір құдайдың берген, құдайдың бойға берген бір өнер деп білемін. Ағаң да осы айтыс жолында, айтыс өнерінде өз өрнегін салып келе жатыр. Енді
Senin de osu ağan sekildi айт саламында әлі талай шақырап шығатыныңа сенімдіміз. Жалпы өзің айтыс сапына, айтыс өнеріне неше жасыңнан қосылдың? Мен жалпы осы айтысқа келместен бұрын 7 сыныптар барысында мәнерлеп оқу деген болды. Сондай өнермен алдымен өнерге қадам басқан болатын. Одан келе жаңағы мүшайраларға қатысып, қара өлеңге жол сала бастадым. Ал осы нақты айтысқа келген уақытым 8 сыныптар барысында. Қазір осы Баянауылда, Баянауылдан түлеп шыққан сол облысқа республикаға танымал Нұрғанат Қайрат деген айтыскер ақын бар. Сол кісі мені өз қолына алып, жастайымнан осы айтысқа баптаған болатын. Қазір де осы аламанның өзіне көмегін көрсеткен осы ағамыз. Иә, Нұрғанат Қайрат та бүгінде елімізге танылып қалған ақын. Өздеріндей жігіттерді, шәкірттерді тәрбиелеп жатыр. Бұған өте қуаныштымыз. Жалпы сенің алғашқы ұстазың деп кімді айта аласың? Осы айтыс жолында болатын болса, Нұрғанат Қайрат. Мен осы 8 сыныптан бастап жаңағы оқушылар айтысына қатыстырып, қалалық деңгейдегі, облыстық деңгейдегі көріп, республикалық деңгейге дейін шығарып, өзімнің жаңағы шабытымды айтыс жолындағы өнерімді қалыптастырған ағам. Жалпы қазіргі уақытта өзің немен айналысып жүрсің, немен шұғылданасың, өзің туралы толығырақ айтып берсең? Мен қазір осы Павлодар облысы Әлкей Марғұлан атындағы Павлодар педагогикалық университетінде қазақ тілі және әдебиеті мамандарын даярлау бағытындағы оқу орнында түскен болатын, оқу орнында оқып жатырмын. Жалпы қазір сол уақытымызды жастайымыздан енді білімге арнасақ деп бос келтірмейтіндей білімге арнап, өнерге арнап жүрген жайымыз бар. Мынау ақынның ақын болып қалыптасуына туған жерінің, кіндік қаны тамған жерінің әсері өте көп деп жатамыз. Жалпы өзің туған өңір, өзің өскен өңір қай ел, сол туралы айтып берсең? Мен осы Павлодар облысы Ақтоғай ауданы Естай ауылында дүниеге келген болатын. Онда енді көп тұрақтамадым деп айтамын. Менен кейінгі жаңа менің алдымда болған екі ағам, ол кісілер де енді біраз шамалар жетіп оқу бітіретін жасқа жеткен кезде ауылдан көшу керек болғандықтан мен бір жасымда ауылдан көшіп қазіргі Екібастұз қаласында тұрақтаған болатын. Оқу орнымды сондан бітіріп айтысқа деген алғашқы қадамымды сонда бастаған болатын. Яғни сені алғаш айтыс аламына қосқан, қанаттандырған осы Екібастұз өңірі. Екібастұзда өзің қатарлы жас ақындар баршылық, олармен қарым қатынасың қалай? Енді әрбір өңірде өзінің жаңағы өнерді төрге сөйлеп жүретін азаматтар болады, азаматшылар болады. Бізде де Екібастұзда жаңағы оқушылар айтыс өтеді деген кезде дүркіреп аламан жасаған кезде талай жерде мықтылар қосылатын. Қазір де байланысымыз ажырамаған жоқ. Біреуін айтатын болсам, осы музыкальный колледжде оқитын Бағдат Әлекбаев деген ағамыздың туған ұлы Дінхан Кәкімсейіт. Ол да қазір осы айтыс аламында кезінде бақ сынаған болатын. Жалпы өзің және айтысқа келгенде ең алғаш кімді пір тұттың, кімді үлгі тұттың, осы сенің бір ақын болып қалыптасуыңа кім әсер етті? Енді кезінде біз енді өсіп аламанға енді аламан енді қызық көріп жатқан кезіміз ғой қазір жас кез. Бұрынғы адамдардың есімдері жаңағы Оразалы Досболсынов, Еркін Садықұлы, Мұхамеджан Тазабеков ағаларымыз. Сол кісілер қалатын болса бізде енді қазір солардың қатарынан шыққан Бекарыс Шойбеков ағамыз бар, Аманжол Әлтаев ағамыз бар, Серікзат Дүйсенғазы ағамыз бар. Енді осылардың қатарынан енді өзіме қатты ұнайтын Аманжол Әлтаев ағамыз болатын. Ол кісінің жаңағы сахнада отырысы, сөз саптауы, айтқан шумақтары, жаңағы айтыс бұл неше түрлі өнерді қамтыған сала десек те болады. Бұған тек қана жаңағы өлең шығарып оны орындап беру, бұл тек қана осымен шектелмейді. Онда жаңағы халыққа деген өтімділігің байланысты сенің жаңағы актерлік
rol дейді ғой. Жаңа қарсыласы мен қалай айтасың, қыз болса оған қырындаудың жаңа тәсілін білу керексің деген секілді. Жаңа бір жаңа бір шама өнерлерді қамту керек бойға. Осы Аманжол Айлыға ағамызда қыз бен айтыс дегенді шебер десек те болады ғой сол кездегі. Сол кісінің жаңа айтыстарын көріп өскен болатын. Жалпы өзіңнің осы айтыстағы мақамың қандай? Өзің бір жеке өзің бір түрен салған не болмаса жаңадан қосылған мақам бар ма жоқ әлде осы ағалардың ізін жалғастырып сол мақамдарды жалғастырып жүрсің ба? Біз де сол ағалардың ізін жалғап сол мақамдарды жалғастырып жүрген жайымыз бар. Бірақ Аманжол ағамызға келіп дегенмен менің мына айтысқа ең алғаш үйренген мақамым бұл жаңағы Еркін Садықұлы деген ағамыздың шертіп жүрген мақамы болатын. Сол кісіден көріп өскеннен кейін өзіме қатты ұнаған сол болатын өзі. Жалпы жаңа айтып өттік, ағаң да ақын дедік. Жалпы осы айтыс аламында ағалы, бауырлы екі азамат бірге жұпталып қалған, не болмаса жұптасып қалған кездер болды ма? Жоқ, ондай сәттер әлі болған жоқ. Бірақ шыққанның өзінде жолымды беремін енді ағам болғандықтан. Бұл кісілер мен енді дәрежеміз тең болғандықтан жеңілуіміз де мүмкін енді. Иә. Яғни ағалы бауырлы екі ақын айтысып қалса, жұптасып қалса қандай мәселені көтерер еді? Не айтар еді? Енді қазір халыққа ақындар жаңағы бірыңғай шындықты айтады дейді ғой. Негізі халыққа жаңағы айтыс барысында әзілмен әзіл қосқан өте қатты ұнайды. Енді осылай ағалы інілі болып шығатын болсақ, онда жаңағы әзіл қосамыз айтысқа. Жаңағы үй ішіндегі жағдай, ағадан таяқ жейміз ғой енді, бәріміз таяқ жеп өскен боламыз. Осы жайында қозғап, үйге барсам бәрібір таяқ жеймін, сахнада одан да кегім сахнада алып алайын деген секілді тәсілдерді қолданамыз ғой. Яғни көрерменнің жаңағы ықыласына ниетіне қарай жалпы көрерменді баурап алатындай дүние айтуға тырысасыңдар ғой. Әрине, рахмет. Жалпы айтыс төңірегінде айтып жатырмыз. Жалпы қазіргі ақындардан кімді өзіңе аға тұтасың, не болмаса осы ақыннан мен бір үлгі алсам, болмаса осы ақынға ұқсасам деген қазіргі ақындардан кімді атай аласың? Жаңа өзің айтып өттің Аманжол Әлтай ағаларымызды. Енді ол кісілер қазір айтыстың ел ортасына келіп қалған, айтқанда айтысты қойды десек те болады. Бірақ енді қазіргі шығып жүрген ақындардан өзіңнен үлкен ағалардан кімді бір тұтасың? Жалпы бұл айтыс саласында әрбір ақынның орны бөлек. Біз әрбір ағаны құрмет тұтамыз. Ал енді қазіргі сіз айтқан шығып жүрген ақындардың ішінен өзіме ұнайтын Дидар Қамиев ағамыз. Жаңағы ол кісінің салатын мақамы да менікіндей сол кісіге қарап үйренеміз деп отырмыз. Ол кісінің жаңағы сөз саптауының өзі, сахнада өзін еркін ұстауының өзі, суырып салмалығының өзі бір бөлек дүние. Және өзің айтып отырсың, сахнада еркін ұстау, өз өзіңді жаңағы жетілдіре білу, жалпы осы қасиет адамға жүре келе пайда бола ма, жоқ әлде туа біткен талант па? Бұл адамға жүре келе пайда болады деген ойды қалыптастырғым келеді. Себебі адам сахнаға шыға-шыға өзінің қорқынышын басады. Кейбіреу жаңағы халықтың алдына шығып қобалжуы мүмкін. Осындай қорқыныштарды жүре тұра жаңағы жеңуге болады. Бұл бірден халықтың алдына шығып шарқ ете салған енді ешкім жоқ қой. Сондықтан адам өзін өзі жаңағы аламанға шықпастан бұрын айтыс өнері емес, жалпы айтыстан бөлек те жаңағы өнерлер бар ғой. Актерлік шеберлік болсын, оның барлығы халықтың алдында шығып жүрген, халықтың алдында жаңағы өнер көрсетіп жүрген адамдар ғой. Олардың барлығы да өзін өзі шыңдайды, алдымен дайындалады, соған көңіл бөледі. Оған жаңағы бірнеше жылдар кетуі мүмкін, бір жыл кетуі мүмкін, екі жыл кетуі мүмкін. Осындай уақыттар ішінде қалыптасады.
Жалпы адам ақын болып туа ма, жоқ әлде қалыптаса ма? Қалай ойлайсың? Менің өз ойым қалыптасады деп ойлаймын. Себебі бірден туа біткен мықты ақын жоқ. Барлығы да өсе келе, өнеге көре, ақыл көре қалыптасқан болады. Менің енді жеке бір адам үшін жауап бере алмаймын, бірақ енді өзім үшін жауап берсем, менде туа біткен өнер болған жоқ. Осы жүре келе қалыптасқан болады. Яғни оқу, іздену арқылы осы дәрежеге жеттік деп айтсақ болады ғой. Егер ақын болмағанда кім болар еді? Мен енді өзім қазір спортқа қатты қызығамын. Жастайымнан жаңағы футбол ойнап өскендіктен осы қазіргі мықты футболшылардың қатарында болсам ғой деген арманым болатын еді негізі бұрында. Бірақ қазір өнерге келгендіктен өнерді де спортты да қатар алып жүрміз. Жалпы анау ақындық жол туралы айтып жатырмыз, ақындық өнер деп айтып жатырмыз. Осы біздің Ертіс Баян өңірінде Құдайға шүкір бүгінде ақындар, айтыс ақындары баршылық жетерлік. Осы өңірдегі ақындармен жалпы байланысын қалай? Біздің өңірде 30-ға жуық ақындар бар. Қазір де аламанға шығып жүрген. Олардың ішінде жаңағы алтын домбыра иегері Аспанбек Шатаев ағамыз да бар. Абзал Қабдыраш ағамыз бар. Нұрғанат Қайрат, Алтай Қадырбек, Оразбек Бақытхан, Оразбек Саяхат. Бұлардың барлығы да біршама аламанда өнер көрсеткен мықты жүйрік ақындар. Бізде бұлардан жаңағы аламанға бармастан бұрын, айтысқа қатыспастан бұрын бұл кісілерден де сұрап, звондап ақыл сұраймыз. Мысалы, мына шумақты айтсам бола ма, мына халыққа қалай жеткізсем болады деген секілді ақылдасып аламанға шығамыз. Жалпы осы айтыстарда айтар ойыңды бүгіп қалған, не болмаса жәнегі бір шектеу қойып тастаған кездер болды ма? Ондай кездер болған жоқ. Бұл енді айтыста уақыт беріледі. Егер сол уақыттан асып бара жатқан жағдайда тоқтатуға мәжбүр болады. Бірақ ақынның жаңағы сахна үстінде тоқтатып оның айтқызбау деген ондай әлі болмады. Ақын жалпы осы халықтың мұңын ғана айта білу керек па? Ақындар жалпы қазір енді шындықты айтатын болғандықтан халықта соны сұрайды. Жалпы ақын бұл енді халықпен тікелей байланыста, тікелей жаңағы қарым қатынаста болғандықтан шындықты айта білген дұрыс. Сынау барысында барлығы болады ғой. Ақын студиямызға келіп отырғанда ақыннан өлең сұрамау дұрыс емес секілді. Енді өзіңнен бір өлең тарту болсын. Жаңа енді сол халық шындық талайды дедіңіз ғой сынау барысында. Менің досы осы менің бірім Сүйінбай айтысында айтқан бір шумағым бар еді тілге байланысты жаңағы. Соны айтып өтсем. Жасыбайдың ұрпағы ем атым заңғар. Жас болсам да мендегі ақыл даңғар. Тіліміздің айтайын мәселесін. Жанашырлар сөзімді мақұлдаңдар. Шүлдірлеп сөйлейді ғын. Бүгінгі күн билікте қоғамда да пақырлар бар. Атазанға енгізсек бірақ бапты. Аз болар еді бүлініп шатынғандар. Шатылғандар. Тілімізді білуге міндеттесек, ұлтыма көп болар еді жақын жандар. Кеңестік кезеңде де тілін сүйген Ілияс, Сәкен деген ақындар бар. Бейбіт күнде керек қой қазақ тілін, бейімбеттей қорғайтын батыл жандар. Ана тілдің көтерісін, мәртебесін, ақордада отырған ақылмандар. Біздің үш бәйтеректен үлгі алмай ма, бәйтеректің жанында отырғандар. Бәрекелді. Бек Сұлтан, студиямызға арнайы келіп, уақытыңды бөліп сұхбат бергенің үшін көп-көп алғысымыз айтамыз. Өзіңде Аспанбек ағаларындай алтын домбыра алып, еліміздің, өңіріміздің дәрежесін көтере беруіңе тілектеспіз. Алдағы айтыстарға сәттілік. Құрметті көрермен, бізге берілген уақыт осымен аяқталды.
Келесі кездескенше, қош, сау болыңыздар.